Жұмысты істеткізіп алып, жалақыны жырғылған бейл 30 мыңға жоқ жұмыскердің еңбек құқығы бұзылған анықталды. Еліміздегі 190 кәсіпорынның қоластындағы қызметкерлеріне бақандай 3 миллиардқа жоқ тенге берешегі бар екен. Мемлекеттік еңбек инспекторлары осындай жосықсыз жұмыс берушілерге 26 миллион тенгеден астам айыппұл салып, орындауға міндетті 182 ұйғарым берген. Осылайша маңдай тер ақыларын ала алмай жүрген 10 мыңға жоқ жұмыскерге 2 миллиардтан астам теңге төленді. Жалпы жыл басынан бері инспекторлар 3500-ден астам кәсіпорынға тексеріс жүргізіп, 5600 заң бұзушылықты анықтапты. Жұмыс берушілер қызметкерлерінің жалақыларын қысып қалудан бөлек, олардың қауіпсіздігіне де басын қатырмайды екен. Ұжымдағы еңбек қатынасы бұзылған үшін жұмыс берушілер 270 миллион теңгеден астам айыппұл арқалапты.